Армысыздар ағайын. Кітапхана білімділік пен парасаттылықтың киелі ордасы. Оқырмандарды, соның ішінде жастарды кітап оқу мәдениетіне тәрбиелеуге, олардың қызығушылығын арттыруға, талғамына, таңдауына қажетті әдебиеттерді табуға көмек көрсетуде кітапханашылар құлшыныспен еңбек етеді. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Нұрпейіс Байғанин атындағы Ақтөбе облыстық балалар кітапханасының бастауыш кәсіподақ ұйымының төрайымы Ыдырысова Камиля Сәмсенқызы. Сәлеметсіз бе, Камиля Сәмсенқызы, ең алдымен кітапхана туралы және оның жұмысына тоқталсаңыз. Қайырлы күн, ағайын. Бүгінгі таңда осы бізді кітапхана, балалар кітапханасын елеп, осы сұхбаттасуға шақырғаныңызға шынымды айтсам, қуанып отырмын. Себебі біздің бала болашағымыз ғой. Сондықтан да мына балалар кітапханасы өзінің екінші киелі үйі болып саналады әр оқырмандарымызға. Себебі біздер әр балаға, әр оқырманға, келген оқырманға рухани құндылықты құюда үлкен абыройлы қызмет атқарып отырмыз. Біздің Нұрпейіс Байғанин атындағы облыстық балалар кітапханасы 1960 жылдан бастап жұмыс істеп келеді. Сол жұмыс істегелі осы кәсіподақ ұйымы бірге келе жатыр. Енді осы елімізде болып жатқан үлкен жақсылықтарда, жетістіктердің ішінде біздің осы кәсіподақ ұйымының, жалпы кәсіподақ ұйымының үлесі үлкен деп айта аламын. Сондықтан да біздің әр қызметкеріміз, әр біздің кітапханада істейтін әр адам, ол қоғамның бір мүшесі. Сол адамның біз жан-жақты дамуына, жұмыста ешқандай қысымшылық көрмеуіне, өсіп өнуіне жағдай жасауда осы кәсіподақ ұйымы өзінің үлесін қосып келе жатыр. Енді біздің кітапхана қалада Керейіп көшесінде 5 қабатты ғимараттың бірінші қабатында орналасқан. 1981 жылдан бастап осы қызметін жалғастырып келе жатыр. Біздің негізгі оқырмандарымыз балаларды жан-жақты дамуына біздер мектеппен бірге, ата-аналармен бірге жақсы тұлға болып қалыптасуына үлкен үлес қосудамыз. Себебі олардың әртүрлі сұраныстары болады. Біздер жаңағы отаншылдық дейміз, патриотизм дейміз, өлкетану тақырыбында, салауатты өмір салтын қалыптастыруда да әртүрлі бағытта, тіпті әлемдік мәдениеттің көзін ашуға да, балаларымыздың сонымен танысуына да біздер жағдай жасап, сондай киелі рухани орталықпыз. Енді біздің кітапханада ең бірінші осы кәсіподақта ең бірінші жолға қойылған жұмыс ол біздерді ардагерлермен, яғни өзіміздің кітапханада жұмыс істеп кеткен ардагерлерімізбен, қалай айтсам, үлкен жаңағы байланыс. Себебі ол кісілер кезінде жұмыс істеп жүрген кезде әртүрлі шаралар өткізеді, әртүрлі жағдайда жүретте, олар шыны керек, оларға ондай көңіл бөлінбейді. Кейіннен олар зейнетке шыққаннан кейін біз оларды әр шарамызда, әр мерекеде өзіміздің жас кітапханашыларға өнеге болсын деген ниетпен оларды ортамызға шақырып, үнемі ақылын, кеңесін, батасын алып отырамыз. Біз жалпы өзіміз қазақ үлкенді, қарияны сыйлаған халықпыз ғой енді. Сондай басқа халықтан ерекшелігіміз сол. Үлкен біздің күшті дәстүрлеріміз бар, салт дәстүрлерімізді. Сол салт дәстүрлерден де біз қалыспай, сол кітапханада әр мерекені, әр жұмысшының, әр қызметшінің өзінің отбасында болып жатқан әртүрлі қуаныштарды бөлісіп, соны біз керемет үлкен мерекеге айналдыруға тырысамыз. Рахмет, Камиля Сәмсенқызы. Қазір қанша еңбеккер жұмыс жасайды кітапханашы? Кәсіподақ ұйымында бізде 28 мүшесі бар. Әрине шағын кішкене ғана ұжымбыз, бірақ татулығымыз бір, күшіміз бірлікте. Оларға бастауыш кәсіподақ ұйымы тарапынан қандай әлеуметтік кепілдіктер қарастырылған ұжымдық шарт аясында? Ұжымдық шарт аясында енді біздер еңбек кодексіне сай өзіміздің ұжымдық шартымызды бекіттік қой. Өзіміздің әр қызметкерінің
талғамына сай ортақтасып, ақылдаса отырып, ұжымдық шартты бекітіп, сол бойынша ұжымның басшылығымен бірлесе, өзіміздің жоспарлы түрде үлкен қызметтер атқарып келеміз. Соның ішінде енді мына кәсіподақ саласы денсаулық жағын жақсарту бағытында ішімізде әлеуметтік жағдайы төмен орта болады, мысалы отбасы, соларды үнемі қалдырмай, бірінші жолда соларды қоямыз, алға тартамыз, көмектесуге дайын тұрамыз. Және өзіміздің облыстық салалық кәсіподақ тарапынан да үлкен біздер көмек көрсетеді. Олар біздің әр шарамызға, ардагерлермен кездескен шарамызға да біздер ол кісілерді шақырамыз. Назира Сысымбаевна біздің әр шарамызға қатысып, бағыт бағдар беріп отырады. Жалпы кәсіподақтың әр қызметкерге айтып отырам үнемі, кәсіподақ бізге не керек деген кейде сұрақтар туындап жатады ғой, көп адам болғасын. Жастар сұрайды. Сонда айтамын ғой мен, кәсіподақ деген ол сенің жаңағы бірге істеп жатқан адамдардың бірлігі, бір дастарханда отырып, бір нәрсені шешіп, көп жаңағы түкірсе көл болады дейді ғой. Сен жалғыздың үні шықпайды деген сияқты әр уақытта көпшіл халықты деп айтып отырамыз. Сондықтан да кәсіподақ жаңағы біздерде түрлі спорт жарыстарын өткізеді, шахматтан, дойбыдан, волейболдан, тіпті шаңғыға да, қыстық ойындарға да біздер кітапхана қалыспай қатысады. Және жүлделі орындар, 3-ші орын, 2-ші орын, 1-ші орын алып жүрміз. Рахмет. Камиля Сәмсенқызы, сұрап жіберейінші, жаңа сіз айтып өттіңіз, ғимарат 1981 жылдан бастап сол ғимаратта кітапхана қызметі жұмыс жасап жатыр. Әрине 40 жылдан асты. Қазір жалпы кітапхана қызметкерлерінің лайықты жұмыс жасауына көңіл бөлінген бе? Ғимарат күрделі жөндеуді қажет етер ме? Қандай жағдайда? Бұл үлкен, өте күрделі, біздің әрқайсымыздың жанымызға тиетін мәселе. Көп жылдан бері жұмыс істеп келатыр ғой осы салада. Бізде қалай айтсам болады, идеямыз көп, бірақ соны іске асыру үшін ғимараттың тарлығы бізге үлкен кедергі келтіреді. Себебі біз бір залда отырып оқырманымызды қабылдауымыз керек, және сол залда әртүрлі шараларды ұйымдастыруымыз керек. Сондықтан да осы мәселені жоғары жаңағы мәдениет басшылары, кәсіподақ ұйымының төрағалары бәрі біліп, түсініп жүр. Осы мәселені қолға алып жатыр. Болашақта біздің басқа әдемі ғимаратқа көшетін тілегіміз қабыл болатын сияқты, соған біздер қуанып отырмыз. Негізі үлкен кедергі келтіреді. Себебі әр оқырмандар, тіпті 31-ші орта мектептің оқушылары осы мәселені олар көтеріп, осы Қазақстан республикалық бір жобаға қатысты, біздің кітапхана туралы. Біздің кітапханаға, балалар кітапханасына неге үлкен ғимарат берілмейді? Сол сұрақты көтеріп, олар сондай өздері ғылыми жоба қорғады. 31-ші орта мектептің оқушылары, жаңағы басшысы, мұғалімдері Орынгүл Бижанқызы Идрисова. Жалпы мына қазіргі таңда балалардың кітап оқуға қызығушылығы байқалады ма? Осыны көп айтамыз ғой біздер. Осында осы сұрақты көп қояды, көп айтамыз. Негізі ақпарат көп қазіргі кезде. Телефон, ұялы телефон, интернет деген сияқты. Бірақ біздер серіктестеріміз өте көп, оқымайтын бала жоқ, негізі қызықтыра білу керек. Оқитын балалар бізде күнде аязды күні келіп тұратын балалар бар, 9 болмай есік алдында күтіп тұратын балалар бар. Біздің оқырмандарымыздың өзі қазір біз жылдың аяғында есеп беріп жатырмыз, 13 мыңнан асып кетті оқырманымыз. Біздер қала мектептерімен, балабақшалармен, қоғамдық ұйымдармен, әртүрлі оқу орындарымен тығыз байланыстамыз. Солар арқылы біздер келісім шартқа отырамыз да, оларда көшпелі кітапхана болсын, әртүрлі шаралар ұйымдастыру арқылы біздер өзіміздің оқырманымызды табамыз. Шүкір, оқырманымыз бар. Енді сіздерге де, кітапхана қызметкерлеріне де жұмыс жасау үшін, оқырмандарға да қолайлы болу үшін цифрландыру қазір жұмыстары қолға алынды. Ол сіздерде жүзеге асып жатыр ма? Интернет желісінен бастап. Біздерде Вибрабис бағдарламасы 5 модульмен жұмыс істейді. 5 модульмен жұмыс істейді. Ол кітап қорын толықтыру,
катализатор, іздеу және тапсырыс беру, кітап беру, оқырмандары тіркеу. Осы 5 модульмен жұмыс істеп жатырмыз. Және бізде 2019 жылы LR сканер аппаратын алдық. Сол арқылы біздер цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Өте қолайлы, себебі кітаптарды біздер әсіресе өлкетану қаламгерлеріміз, өзіміздің өлкенің қаламгерлерінің кітаптарын, шығармашылықтарын цифрландырып, қазір 1000-ға тарта бізде сондай не бар, басылымдар бар. Оны біздер кіреберіске QR кодпен іліп қоямыз, балаларымызға, келген оқырмандарымызға ұсынып, таныстырып, міндетті түрде отырамыз. Қанша кітап қоры бар қазір? 100-ден аса кітап, 100 мыңнан аса кітап қоры бар. Қазір құдайға шүкір, қазақ тіліндегі бұрын мен жұмысқа ең алғаш келгенде өте аз болды. Біздер Байғаниннің 3 ақпа, 4 ақпа кітабы болды. Кітап көрмесін ұйымдастыруға мықты қиналатын едік. Қазір Аллаға шүкір, қазақша кітаптар көптеп түсіп жатыр. Оқырмандардың қызығушылығын арттыру үшін түрлі әдеби клубтар ұйымдастырасыздар ғой енді іс-шаралар қатарында. 2008 жылдан бастап Атамекен, яғни өлкетану патриоттық клубы. Бұнда біздер өзіміздің өзінің кіші отанын, тарихын, дәстүрін, әдебиетін, мәдениетін білсін деген ниетпен осы Атамекен клубын өзім жетекшілік еттім. Ол ең алғашқы мүшелері қазір бір-бір жоғары оқуларын аяқтап, қазір қызмет етіп, бізге анда-санда соғып кетеді. 2008 жылдан бастап жұмыс істеп келе жатыр. Және Желкен әдеби клубында біз тағы да өзіміздің жергілікті ақын жазушылардың, яғни қаламгерлердің шығармашылығын насихаттау мақсатында. Өзіміздің Байғанин оқулары бар, жылда өтетін. Сосын мына бір ел, бір кітап, оқитын өлке деген үлкен акциялар бар ғой. Сонымен ілесе біздер оқы, ақтөбелік өренім деген жобаны қолға алдық, оқу марафонын. Бүкіл аудан бойынша осы марафонды жариялаймыз. Ең алғашқы рет біздер Ертай Ашықбаевтың мерей тойына арнап өткіздік. Керемет күшті шара болды. Содан бастап жалғасып келе жатыр. Енді биыл біздер өзіміздің көрнекті, белгілі жазушы Тахауи Ахтановтың 100 жылдығына арнап отырмыз осы жобаны. Сосын біздерде кітап, тұлға, рух деген жоба бар, керемет жоба. Бұрын, мысалы, мына клубтағы жұмыстар өткен тұлғалардың, ол батыр болсын, ол жазушы болсын, ақын болсын, өмірден өтіп кеткен тұлғалар дәріптесе, мына кітап, тұлға, рухта біздер қазір арамызда жүрген, ол мейлі өнер адамы ма, ол жазушы ма, ол құрылысшы ма, ол бизнес адамы ма, оған қарамаймыз, тұлға болып қалыптасқан, өнеге болатын белсенді адамдарды шақырамыз да, балалар бізбен кездестіріп, сондай үлкен жобаны қолға алдық. Біздер 3-ші шарасын өткіздік, жақсы нәтиже беруде. Ұлы дала қыздары деген жобамыз болды. Ол да өте жақсы, онда Сапураны таныттық. Осы Ақтөбе өңірінде көп аналар бар екен, біз білмейтін, балалар түгіл, біз кітапханашы біз білмейтін көп аналарды біздер балаларға таныстыру арқылы сол жұмысты ары қарата 31-ші мектеп іліп алып кетті де, қазіргі күнге шейін олар сол жобаны ары қарата жалғастырып жатыр. Өте жақсы. Камиля Сәмсенқызы, мына кітапханашылар енді шаң тозаң жерде жұмыс жасайды, солай емес пе? Бұл енді өте зиянды деп саналады. Дегенмен де осыған байланысты қазір қосымша жағдай жасау бойынша кітапханашылар туралы сізге тек ақпарат есебінде заң жобасы қарастырылмақшы. Оған яғни Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі және денсаулық сақтау министрлігі, сонымен қатар сіздердің салалық кәсіподақ, республикалық салалық кәсіподағы бірлесіп мәжіліске кітапханашылар туралы заң жобасын қарастыруды ұсынып отыр. Яғни биылғы жылы бұл қолға алынбақшы деп осындай ақпаратты мен алып отырмын. Сіздерге де бұл үлкен демеу, кітапханашылар мәртебелі мамандық. Яғни өткен жылы 22-ші жылы 24-ші қазан кітапханашылар күні
кәсіби мерекесі бекітілді. Әрине, өте қуанышты бұл сіздер үшін. Енді осы жерде жалпы кітапхана қызметкерлерінің денсаулығын жақсартуға қандай жұмыстар атқарылуда кәсіподақ тарапынан? Сіздерге үлкен рахмет. Шынымен де осы кітапхана, бұрын кітапхана күні деген еленбейтін еді ғой. Біздер өзіміз кәдімгідей намыстанатын едік. Қоғамда кітапханашының рөлі төмен деп кәдімгідей қынжылатын едік. Енді сіздердің арқаларыңызда біздің салалық кәсіподақ ұйымы арқарда осы жылы біздер үшін қуанышты жыл болды. Ең алғаш рет біздер өзімізді нағыз кітапханашы ретінде танып, кітапханашы күнін тойладық. Ал енді мына денсаулық, яғни әр қызметкердің жағдайы ғой, енді бұл сайып келгенде. Шаң тозаң бізде кітап болғасын болады. Бірақ біздер әр айдың соңғы күнін тазалық күні қылып белгілеп, бүкіл есігімізді бекітіп, бүкіл кітабымыздың шаңын сүртіп, қағып, сондай жұмыс жүргіземіз. Енді ол шынымен де шаңның адам ағзасына әсері өте зияны көп қой. Дегенмен де енді барлық тазалық жағдайын сақтап, барлық ержерлерді сақтап, шамшылғышпен сору деген сияқты жұмыс істеуге тырысамыз енді. Енді өзіңіз жоғарыда атап өткендей, ғимарат жөндеу болсын, мейлі басқа ғимарат беру бойынша да жергілікті әлеуметтік әріптестер бар. Салалық кәсіподақпен бірлесіп, алдағы уақытта осы өзекті мәселелеріңіз шешілсін дейміз. Және жаңа айтып өткендей, кітапханашылар туралы заң жобасы, яғни қарастырылатын болса, оған да өз ұсыныстарыңызды салалық кәсіподақпен бірлесіп берулеріңізге болады. Сізге эфирге қатысқаныңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Камила Сәбсенқызы, еңбектеріңіз жана берсін. Енді жас ұрпақтың назарын кітапқа аударуда, оларды тәрбиелеуде үлкен жұмыстар белсенділікпен атқарып отырсыздар. Игі істеріңіз елене берсін. Рахмет айтамыз. Аман болыңыз. Көп рахмет. Мына сөз бар ғой, балам дейтін жұртың болмаса, жұртым дейтін балаң қайдан болсын деген. Сондықтан да мен айтар едім, қоғамда біздің әсіресе балалар кітапханасына көп көңіл бөлінсе, себебі бала біздің болашағымыз. Үлкен кітапханаларға біздер дайындаймыз жаңа оқырман, шыны керек. Осы кішкентай кезінен балалар кітап оқуға талпынса, ол үшін әдемі бізге ғимарат, әдемі жұмыс жағдайы болса, біздер әрқашанда қызмет етуге әзірміз. Кәсіподақ сен, мен, ол дейді бізге, бірге бол, бірлікке ол үндейді, бір тілекпен үн қосып, адал еңбек армен бақыт жолын іздейді. Рахмет сіздерге. Рахмет, сау болыңыз.